Міне, келесі бір квартира бітті. Алматы қаласында, Шамалған, Қарасай ауданында, Қошмамбет ауылында осындай жер үйді істедік. Обой, потолок натяжной, люстра, уголок, галтель, люстраларды ілдік. Мына осындай комната. Мына жақта қазір ванна, топка, мынау кіреберіс, мынау ваннасын, потолок натяжной, ванна, қол жуғыш, стиральный, стенасының бәрі осындай леонардо. Міне, ремонттан қалған заттың бәрі осы жерде жатыр. Топ, кіреберіс, міне, холл. Ұнаса, лайк басыңыздар.